Ақтөбе облысының Әйтеке би ауданында көктемгі су тасқыны кезінде бүлінген үйлердің аумақтары мен өзен жағалауы таза Қазақстан акциясы аясында тазаланып жатыр. Бұл жұмыстарға мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері мен ауыл тұрғындары және жастар ұйымдарының мүшелері белсенді түрде қатысуда. Аудан орталығында тасқын кезінде ондаған үй су ортасында қалған еді. Бұл аумақтарға ағыспен бірге келген шөп шала мен тұрмыстық қалдықтар көп жиналған. Тазалық акциясына қатысушылар оның бәрін тазартып шықты. Жиналған қоқыс 60 жүк көлігіне тиеліп, полигонға шығарылды. Санитарлық жұмыстарға ауылдағы кәсіпкерлер де көмек қолын созды. Акция аясында бізде 35 шақты үй зардап шеккен болатын болса, сол үйлердің айналасын, сонымен қатар мына жағалаудағы орналасқан үйлердің ауласына көшенің бойында қамыс басты, судың бетінен біраз қоқыстар шығарылған болатын. Сол қоқыстарды жиыстыруға, қамыстар жинауға, және үйдің айналасын жинауға ауылдың жастар ресурстық орталығы бар, және волонтерлары бар. Сонымен қатар акция аясындағы қызметкерлер бар, барлығы бірігіп ауылдың тазалығына бірдей болып атсалысқан болатын.